Ассаламу алейкум, достар, қош көрдік. Бүгінгі біздің өтетін сабағымыз өз-өзімізге сенімділікті арттыру. Енді сенімділік деген не? Соны анықтап алайық. Сенімділік деген ол виртуалды түсінік. Әркімнің бағасы өзіне әртүрлі болады. Мысалы, біреу өз-өзіне қатты сенімді, ал кейбіреулері сенімсіз. Ол дұрыс та болуы мүмкін, ол дұрыс емес те болуы мүмкін. Бұл жерде әркімнің өзінің сезіміне қарай. Енді біздің мақсат қазір өзіміздің история дейді ғой, история, өзіміздің тарихымызды өзгертуіміз керек. Бізде қазір көп адам сенімсіз де, енді біздің мақсат сенімділікті арттыру керек. Арттыру үшін бұл бірнеше қадамнан тұрады. Бірінші, бізде мен кіммін деген өзіміздің бағамызды анықтап алуымыз керек. Мен кіммін? Да, мен кіммін? Мен кіммін дейді. Сіз өзіңізге сенімдісіз ба, немесе сенімсіз ба? Оны білу үшін біз мынандай жаттығу жасаймыз. Бірінші жаттығу ол менің тарихым деген бар. Менің тарихым. Орысша айтқанда моя история. Енді біздің мақсат менің тарихымды не істеуіміз керек? Жазуымыз керек. Өзімізге деген көзқарас, өмірге деген көзқарас, өзімізге деген баға, солар жазу керек. Себебі адам сенімсіз болса, егер де өзінің тарихы мен кіммін деген минуста болса, онда біздің алға қарай ісімізді жүргізуге, тағы басқа істерге қатты кедергі болады. Өзіңе сенбесең, өзге де саған сенбейді. Ал егер де өзіңе сенімді болсаң, ісің алға қарай жүреді. Сондықтан қазір бірінші жаттығу біз өзіміздің тарихымызды жазамыз. Қазір пауза басамыз да, өзіміздің тарихымызды жазамыз. Өзімізге деген көзқарасымыз, мысалы, қандай сізде көзқарас? Мен бір істің шеберімін, мен бір істі алып кете аламын, болмаса мен еріншекпін, көпшіліктің алдында сөйлей алмаймын, тағандай бірудің сізге ойы, келешекте 5-10 жылдан кейінгі өзіңізге деген бағаңыз қандай? Міне, бастысы сіз кім екеніңізді жазу үшін осы менің тарихымды жазасыз. Бұл тарих қайдан келді? Ол сіздің өміріңіздің тәжірибесі және де ұстаз, ата-анаңыз, қоғамнан келген бір белгілі сіздің мойныңызға ілген ярлыктерден қалыптасқан сіздің қазір тарихыңыз бар, өзіңізге деген бағаңыз. Енді біздің мақсат осыны анықтап, бұны жоққа шығарып, керісінше сіздің екінші тапсырмада оны көбейту біздің мақсат. Қазір пауза басыңызда өзіңіздің тарихыңызды жазыңыз. Өзіңізге кім екеніңізді осындай бір шығарма ретінде 5 минут несеміз жазамыз. Одан да көп жазсаңыз болады. 5 минут қазір тоқтаймыз, жазамыз. Да, достар, енді сіз тарихыңызды өзіңіздің жазыңыз, өзіңізге деген белгілі бір баға шықты да. Егер де шкаламен алатын болсақ, ол белгілі бір баға. Мысалы, мына А нүктеде ол 1-ден басталады, Б нүкте 10-да. 10 деген керемет, ал 1 деген өте сенімсіз деген, 10 өте керемет сенімді деген. Енді менің тарихымды жазғанда сізде белгілі бір өзіңізге деген көзқарас қалыптасты да. Сол сезіммен өзіңізді неше ұпайға бағалайсың, соған ұпай қойыңыз. Мысалы, 5 ба, қанша? Или 10 ба, күшті кәдімгі де қатты сенімсіз ба өзіңізге. Сол бағаны жазамыз. Енді осы бағаны жазғаннан кейін біз енді екінші жаттығу жасаймыз. Ол менің жетістіктерім. Менің жетістіктерім. Да, менің жетістіктерім, мои успехи дейді ғой. Кезінде мен Киевте жүргенде Бода Шефердің осындай кітабы болды, журналы, журнал успеха деген үлкен жасыл кожаный журнал. Соны алып мен 9 ай тоқтамастан жазып жүрдім. Өзімнің өмірлік жетістіктерімді. Содан кейін барып күнде 5 жетістікті жазып жүрдім. 9 ай жазу арқылы менің сенімділігім кәдімгідей өсті. Мүмкін қазіргі осы менің жетістіктеріме себепші болған сол кезіндегі жаттығулар шығар. Сондықтан, достар, мына жаттығуды егер орындайтын болсақ, міндетті түрде сізде өзіңізге деген бағаңыз өседі. Енді қараңыз, менің жетістіктерім. Біз жаңа өзімізге белгілі бір баға қойдық та, ол шынында өзіңізге қойған бағаңыз ол рас емес, ол раста болу мүмкін, өтірікте болу мүмкін. Ал оны біз өзгерте аламыз. Оны өзгерту үшін, жоққа шығару үшін біз не істейміз? Адамдар өзінің жаңағыдай жетістіктерін, жақсы тұстарын ұмытып кетіп жатады. Ал
жаңағы кем тұстарын көп ойлайды, уайымдайды. Сондықтан біздің мақсат жетістіктерімізді жазуымыз керек. Қазір тағы 5 минут немесе одан да көп уақытыңыз болса, паузаға басыңызда осы жаттығуды жасаңыз. Тонау сол бала бақшадан бастап қазіргі күнге дейін өзіңіздің жетістіктеріңізді жазыңыз. Ол мектептің кезіндегі бола ма, спортқа айналысқаныңыз, білмеймін, жаңағы артынан үйленгеннен кейінгі жұмыс жасап жүрген кездегі барлық жетістіктеріңіз жазыңыз, қандай проект жасадыңыз. Сол арқылы біз не істейміз? Расында біз мына бағамыз өте төмен екенін сеземіз. Егер де осы жаттығу жасайтын болсақ, сізге деген бағаңыз өсе бастайды, жақсы сезімде боласыңыз. Сондықтан қазір пауза басамыз да осы екінші жаттығуды жасаймыз. Өзіміздің сол бала бақшадан бастап қазіргі күнге дейін жетістіктерімізді жазамыз. Ал паузаға бастық. Да, достар, енді міне сіздер толық өзіңіздің жетістіктеріңізді жазыңыз. Сіздің бойыңызда қазір жақсы сезім бар деп ойлаймын. Себебі мен де осы жаттығу жасағанда менің бойыма жақсы сезімдер келеді. О, мен кезінде мынаны жасаған екенмін ғой деп бағамыз өседі. Мына 5 емес, керісінше бізде көбірек болады. Енді жалпы осы сенімділікті өзімізге енді енгізу үшін түп санамызға, расында біз сенімді болу үшін бізге ол бір жаттығу аз болады. Сондықтан біз тағы да бір жаттығу жасауымыз керек осы тақырып бойынша. 30 күн бойы, 30 күн, не, 30 күн, 30 күн, 2 рет, 30 күн, 2 рет осы біздің жетістіктерді не істеу керек, күнде қарап отыру керек. Күнде қарап не істейміз? Өзіміздің бағамызды көтеріп тұрмыз. Біз қараған сайын бізге деген өзімізге сеніміміз болады, бағамыз көтеріледі. Сондықтан күнде қараймыз, және де жаңағы күнделікті ашамыз ғой, жетістік күнделігін. Өміріміздегі барлық жетістіктерді жазғаннан бөлек күнде өзіңіздің 5 жетістігіңізді жазып жүріңіз. Сол кезде сізде міндетті түрде не істейді, бағаңыз өседі. Не достар, осы жаттығуды жасайық. Да, достар, енді біз келесі жаттығуға көшеміз. Бірінші біз өзімізге деген жаңа бағамызды айқындадық та, өзіміздің тарихымызды жаздық, одан кейін белгілі бір өзімізге бағамызды ұпаймен белгіледік те, сосын оны не істедік, жоққа шығардық та, өзіміздің жетістігімізді жазып, біз дәлелдедік. Жоқ, біз 5 емес, керісінше біз одан да күштіміз. Біз өзімізге деген бағамызды арттырдық та. Енді тағы өзімізге сенімділік болу үшін бізде тағы бір кедергі бар, ол сәтсіздік қорқынышы. Екіншісі сәтсіздік қорқынышы. Сәтсіздік қорқынышы. Өмірде жетістік бірден келмейді, көп қателіктерден келеді. Сондықтан басында бір кәсіппен айналысқанда тағы бір өмірлік тәжірибеде бізде көп қателік болғандықтан біз не істейміз, көбі басылып қалады. Ай, мынау болмайды, мен қолымнан келмейді деп. Оны шынында мектептің кезінде бізді не істеді, программа құйып тастаған кезінде 2 алсаң сен нашарсың, 5 алсаң кереметсің деп бізді сондай системамен не істеді, үйретіп тастаған. Содан қазір біз не істейміз, жаңағыдай талпынысқа бір күшті нәрселер жасауға біздің бойымыздағы қорқыныш блоктар бар. Енді біз содан арылуымыз керек. Енді мен сіздерге мынандай не айтқым келеді. Қорқыныш туды ғой енді. Біздің мақсат осы қорқынышты не істеу керек? Тәжірибеге айналдыру керек. Сәтсіздік ол тәжірибе. Енді сол жаттығу жасауымыз керек. Мысалы, бізде бір мақсат бар да, өзіміздің саламызда номер 1 болу да. Енді үлкен бір мақсатымыз бар, амбициозный. Бір өзіміздің мақсатымызда номер 1 нарықта күшті болу да. Енді бұл жерде бізде мынандай не бар. Мысалы, жаңа айттық, бізге ключевой номер 1 болу үшін бізге не керек? Жетістіктер керек те. Жаңа өзімізге деген жетістіктерді жазамыз күнде. 30 күн бойы жетістіктер жазамыз да. Енді екіншісінде біз мияқта екінші жаттығу ол не істейміз? Мына жерде қорқыныш бар бізде, қорқыныш. Бізде қорқыныш бар бойымызда. Енді қорқынышты біз өмірде бізде сәтсіздіктер көп қой, соны не істейміз? Тәжірибеге айналдырамыз. Тәжірибе. Мысалы, бір проектпен айналысқанда менің өзімде де бір 10 іс-әрекетімнің 8-і қате болып шығуы мүмкін да. 8-і қате, 2-і ғана дұрыс болуы мүмкін. Сондықтан біз тестовый түрде көп көре беру керек. Қателікті біз деген не істеуіміз керек? Тәжірибе ретінде көру керекпіз. Ал егер де біз
мен отылдым қап, мен аузым күйіп қалды, мен сондаймын, мен мындаймын деп өзімізге айтатын болсақ, онда біздің ісіміз алға қарай жүрмейді. Біз жаттығу жасаймыз енді. 30 күн бойы, 30 күн бойы біздің әрбір сәтсіз опытымыз, мысалы мынандай болады, сәтті опыт болады, сәтсіз опыт болады. Соның барлығы қалай болады? Опыт деп атаймыз, тәжірибе. Сондықтан әр істі 30 күн бойы не істейміз? Біз тәжірибе алдық дейміз. Біреуі сәтті тәжірибе, біреуі сәтсіз тәжірибе. Міне осыдан сабақ алып, алға қарай жүреміз. Сәтсіздіктен қорықпау керек. Қанша көп қателесесің, соншалықты сізде тәжірибе болады. Барлық қателікті тәжірибе деп көру. Енді біздің мақсат 30 күн бойы әр сәтсіздікті болсын, сәттілікті болсын, тәжірибе деп көру керек. Тәжірибе деп көреміз. Міне достар, мынау сәтсіздік қорқынышын арылу үшін біз көп қателесуіміз керек. Қатені не істейміз? Қатені біз тәжірибе деп айтамыз. Енді осы сәтсіздік бойынша бір притча дейді ғой, притча айтып кетейін. Бір күні осы Қытай мемлекетінде ертеректе бір жаңа крестьянин, жаңағы ауыл шаруашылығында жасайтын адам бір ақ жылқы сатып алады. Оның арманы бір ақ жылқы сатып алу арман екен бұрыннан кішкентай кезінен. Сол ақ жылқыны алады, бір күні ақша жинап сатып алады. Сол кезде ақ жылқы ол кір көтермейді екен. Жаңа балшық күнде лас болып жүреді. Соны көршілер күліп, сен басың жасайма, ақ жылқы алғанша бір басқа түсті алмайсың ба, қоңыр, қара, қызыл жылқы алмадың ба, мынау кір көтермейді ғой дейді. Сосын ана крестьянин не дейді? Маған осы ұнайды, маған ақ ұнайды. Ол жаман, сізге ұнамаса әйтеуір маған ұнайды. Сөйтіп, аналар не істейді, бас жасамайды осының деп, күлет үстінен де, қызылын алмадым, қарасын алмадым, анау ақ деген лас болады ғой дейді. Сөйтіп, бір күні жаңа жылқы не істейді, бір күні қашып кетеді, жаңа иесінен қашып кетеді ақ жылқы. Сол кезде жаңағы көршілері не істейді, ауылдағы күлет. Айттық қой саған, дұрыс жылқы алмадың ба, анау басынан көрдік қой, мал болмайтынын білдік қой дейді. Сөйтіп, күлет сыртынан. Сосын жаңағы қытайша айтады, ол сәттілік па, ол сәтсіздік па, оны бір Құдай білет, бұйырғанын көреміз дейді да, үндемей жүре береді. Бір күні, бір арада бір екі апта өткеннен кейін жаңағы жылқысы қайтып келеді. Жылқысы қайтып келеді. Бірақ қайтып келгенде бір өзі емес, бір өзімен үш жылқы алып келеді. Өзімен бір жабайы үш жылқы алып келеді. Сол кезде көршілер қайтадан, "Мә, сен кәдімгі сәтті адам екенсің, сенің жылқың саған үш жылқы алып кетті, мынау кәдімгі олжалы жылқы екен" деп жаңағыдай айтады. Сол кезде жаңа қытайыз тағы айтады, ол олжа ма, ол сәтсіздік пе, мен білмеймін, оны бір ала білет, алдағы уақытта бір оны бір ала білет, тағдыр көрсетер деп сөйтіп тағы айтады. Содан кейін жаңағы үш жабайы жылқыны баласы жаңа не істейді, үстіне мініп алып жаңағыдай өзінің қолына үйретемін деп мініп шауып жүргенде құлап қалады да, жаңа жылқы үстіне құлайды, аяғы сынады баласының. Сол кезде жаңа көршілер келеді да тағы күледі, "Әй, осы түбінде сезбедік, осы жабайы жылқылар оны үйрету қиын, әй, саған сәтсіздік әкелді ау үйіңе" дейді. Сосын ол жаңағы иесі айтады, ол сәттілік пе сәтсіздік пе оны уақыт көрсетеді, мен білмеймін ол сәттілік пе сәтсіздік пе деп тағы айтады. Содан кейін бір күні жаңа баласы көшеде ақсандап жаңа балтақпен кетіп бара жатқанда бір военный мәшин келеді де жаңағы не істейді, "Ей, инвалид, жолдан кет" деп жаңағыдай ысыр жібереді да, жаңа нені жолдан шығарып жіберіп ауылға келіп жаңағындай барлық сол соғысқа жарамды, соғыстың жасына келген жаңа 18-ден жоғары жастардың барлығын не істейді, моңғолдармен соғысып жатқан кезі екен, сол барлығын сол соғысқа алып кетеді. Арада көп уақыт өткеннен кейін сол ешқайсысы қайтпайды, сол бәрі соғыста өледі екен. Ал жаңағы аяғы сынған бала не істейді, ол жарамсыз болғандықтан ол ауылда қалып қояды. Сол кезде жаңағы ауылдың адамдары бәрі айтады, "Мә, сенің балаң сәтті екен, аяғы уақытында сынған екен" дейді. Сосын жаңағы крестьян, жаңағы ауыл шаруашылығының адамы айтады, ол "Мен білмеймін" дейді, "ол сәттілік пе, ол сәтсіздік пе, оны бір ала біледі" деп. Міне осы притча, осы мына айтайын дегенім, сәттілік те сәтсіздік те барлығы тәжірибе, оны тек бір алла көрсетеді. Бастысы біздің мәселе жаңағы сәтсіздікті не деп айтуымыз керек, ол тәжірибе деп айтуымыз керек, тәжірибе. Сондықтан жаңағыдай рисковать етуге, алға қарай жүруге ешқашан қорықпау керек, ол барлығы не болады, бізге тәжірибе болады достар. Достар, жаңағы сенімділікті арттыру үшін біз үш жаттығудан өтуіміз керек. Біріншісін өттік, мен кіммін. Жаңағы өзіміздің тарихымызды жаздық та, сол бағаны не істедік,
өзіміздің екінші жаттығуында өзіміз жетістіктерімізді жазу арқылы біз өзімізге бағамызды көтердік. Екіншісінде сәтсіздік қорқынышы бәрімізде бар, ол қалыптасып қалды көбінде. Енді соны жеңу үшін біз бір принциппен жүруіміз керек, ол сәтсіздік болмайды, барлығы тәжірибе дегенде, сол принциппен қолданамыз. Енді осы екі принциппен жүретін болсақ, тағы бізге үшінші қадам жетіспейді, ол жайлылық аймағын кеңейту. Жайлылық аймақ, зона комфортаны кеңейту керек біз. Зона комфорта біздің білетін, істеп білетін, өзімізге зона комфорттағы істеріміз болады. Енді біз бір нәтижеге шығу үшін, мысалы мен келесі деңгейге жету үшін маған көп нәрсені әлі үйрену керек. Мысалы жаңағыдай отдел продаждың жаңағыдай формуласын, мотивациясын үйрену керек деген секілді. Әркімнің осындай бір жетістікке жеткісі келетін жағдайда үйрену керек нәрселер бар. Енді оны үйрену үшін мына екі қадам жетіңкіремейді. Мысалы, сізге мотоциклді айтайын. Мотоцикл айдағым келеді мысалы. Мен бірақ өмір айдап көрген жоқпын мотоциклді. Енді мотоцикл айдардың басында мен мынандай сенімде болсам, мен кіммін? Мысалы, менің бағам өзіме сенімділік үлкен болса, мысалы, мен жаңағы өзімнің жетістіктерімді қараймын. Машин үйрендім, жүзіп үйрендім, сальто секіре аламын. Мотоцикл не болды, мен оны үйрене аламын деген сенім болса, жақсы, менің сенімділік бар. Екінші, сәтсіздік қорқынышында жаңағы принцип, сәтсіздік болмайды, барлығы тәжірибе. Айдап үйреніп кетемін ғой, ештеңе етпес деген, барып отырып алатын болсам, жаңа қатты айдап мен сенімдім ғой, талай үйрендім ғой деп айдасам, онда мен құлап қалуым мүмкін, мүмкін бір жерім сындырып алуым мүмкін. Бұл жерде тағы үшіншісі керек, жайлық аймағын кеңейту. Жайлық аймағы деген жаңағы біздің зона комфортамыз, ал мотоциклді үйрену үшін немесе басқа бір дағдыны бізге бұл жерде төрт қадам керек. Осыны дұрыс осы нәрседен осы жағдайға жету үшін, зона комфортаны кеңейту үшін. Ол үшін төрт тәртіп бар. Бірінші ол әрқашан нәрсені үйренетін болсақ, аз-аздан үйрену керек. Аз-аздан. Жаңағы мотоцикл болса, бірінші не істеу керек оны? Инструктордан бәрін сұрап алу керек, сосын жақ артында отыру керек, қалай айдап жатыр, скорсқа қалай салды, қалай жүріп кетті, мысалы. Содан кейін барып, өзіңіз жаңағы қарап отырып, инструктор артыңызда отса, сосын сіз жаңағы тек бірінші скорспен айдасаңыз, бірге салдыңыз, жайлап жүріп кеттіңіз, бір айналып келіп тұрдыңыз, аз-аздан. Жай-жайдан біз не қылуымыз керек, дамуымыз керек. Екіншісінде біз өзімізді мақтауымыз керек. Мақтау. Мақтау деген жаңағы мен кімінде екінші жаттығуында айттық те, күніге 5 өзіміздің жетістігімізді жазу. Сол жетістік жазғанда жаңағы мен бүгін мотоцикл айдадым, супер. Мен бүгін бірінші скорспен айдасам да әйтеуір аз-аздан үйрендім, супер. Мен жай-жайдан алып кетемін деген не істеу керек, өзімізді мақтаймыз. Мақтағанда да бір сыйлық берсеңіз деп, супер. Мен егерде бүгін мотоциклді құламай айдайтын болсам, жаңа мен өзіме баняға барамын, болмаса кеншегімді кафеге апарамын, или мороженое сатып аламын деген сияқты, сондай да сыйлық жасасаңыз болады. Ол кейін. Міне, мақтау жаса, бірінші аз-аздан, екінші мақтадық, үшінші біз мақсатымызды ойлауымыз керек. Мақсат. Біз жаңағы, мысалы, мотоциклді бір белгілі бір мақсатпен айдап жүрсің ғой. Ол мысалы бір шаруа бітіруге, немесе жаңағыдай спортивный мотоцикл алып, бір сәндік үшін өзіңіздің мүмкін бұрын кішкентай кезіңіздегі арманыңыз ба, мысалы, да? Бір сол мақсатты ойлауыңыз керек. Қалай сіз күшті жаңағыдай кожаный, жаңағыдай салонымен, кожаный отыратыны, шашақтарымен, күшті мотоциклмен не істейсіз? Айдап бара жатқанда, күшті айдап бара жатқаныңызды, мақсатыңызды ойлайсың. Сол кезде ол сізге не береді? Күш-қуат береді, сенімділік береді. Төртіншісінде жаңа бізде жаңағы айтып кеткен сыйлық береміз. Мысалы, мынандай қылсаңыз болады. Егер мен мотоцикл айдап үйренсем, мен өзіме сыйлық жасаймын. Қандай сыйлық? Күштік өзіме каска сатып аламын. Мықты каска, да? Міне, достар, осы үш қадаммен жүретін болсақ, біз өзімізге сенімділігіміз артады. Бұл мықты технология. Сізге үй жұмысы дәптерім берілді, соны орындау арқылы, ішінде осының барлығы бар, осыны орындау арқылы сізде міндетті түрде өзіңізге сенімділік артады. Және де келесі профессионалды коуч болуға бұл тақырып сізге үлкен үлесін қосады, достар. Достар, игіліңізге жаратыңыздар, жаттығуды міндетті түрде жасаңыз. Алла бұйырса, келесі сабақта көріскенше, қош аман болайық.